өңірдегі кез келген өзекті мәселе назарымыздан тыс қалмайды қайырлы кеш көзі қарақты көрермен арнамызда ақпараттық сағат бағдарламасы студияда мен нұрболат қуантайұлы бүгінгі бағдарламамызда қоғамдағы қауіпсіздікті қамтамасыз ету қысқы кезеңде орын алатын төтенше жағдайлардың алдын алу мәселелері жөнінде айтатын боламыз қымбатты көрермен 22 11 он нөміріне хабарласып кез келген көкейкесті сауалдарыңызды қоя аласыздар ендеше студия қонақтарымен таныс болыңыздар құлжанов айдос ерболатұлы ақтөбе облысы полиция департаменті жергілікті полиция қызметі басқармасының бастығы және де жана бергеніп айбат сергейұлы ақтөбе облысы төтенше жағдайлар департаменті бастығының орынбасары қош келдіңіздер әзірге сауалдар легі келіп түскенше айдос ерболатұлы өзіңізден бастайық жыл 12 ай аяқталды қандай жұмыстар атқарылды осы қоғамымызда қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету мақсатында жол қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатымызда облыс аумағында ауқымды жұмыстар жасалды ә, соның нәтижесінде қазіргі уақытта қоғамдық орында болып жатырған қылмыстар жеті де екі пайызға және де көшелерде болып жатырған қылмыстар он ә, үш пайызға азайып отыр Құхы. бұл қабылданған шаралардың профилактикалық іс шаралардың нәтижесі Ә, және де айтып өтетін болсақ бұл жерде бұзақылық өткен жылдармен салыстырғанда көшеде қоғамдық орындарда болып жатырған азайып отыр де, немесе жаңағы ұрлық мәселесі қоғамдық орындарда ә, аса жаңағы дене жарақатын келу мәселесі бойынша немесе төбелестер көшеде де, де болып жатырған өткен жылдармен салыстырғанда оң нәтиже беріп азайып отыр осы профилактикалық іс шаралардың нәтижесінде сонымен қатар ә, полиция департаментімен халық арасында осы құқық бұзушылықтың алдын алу нөлдік төзімділік деп жатырмыз осы нөлдік төзімділіктің алдын алу мақсатында барлық іс шаралар жүргізуде оның ішінде құқық бұзуылықтар анықталуда қазіргі алатын болсақ жүз мыңнан астам құқық бұзушылық анықталды жүзде елу бір мың құқық бұзушылық анықталып отыр қоғамдық және жол қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында оның ішінде алатын болсақ отыз пайызы деуге болады жаңағыдай қоғамдық орындарда көшелерде болып жатырған құқық бұзушылық яғни ұсақ бұзақылық бірін бірін балағаттау боқтау көңіл көтеру орталықтарында немесе жаңағы ішімдік ішу қоғамдық орындарда көшелерде сонымен қатар жаңағы кешкі мазалау түнгі уақыттарда жиырма үш кейінгі музыка қосу немесе жаңағы қоғамдық тәртіпті сақтау мәселесі көптен кездесіп жатады осы мәселе күнделікті полиция департаментінің алдын алу мақсатында барлық шаралар қолданып жатырмыз жаңа жыл жақындап келе жатыр небарі екі үш күн ғана уақыт қалды тұрғындар енді түрлі оттықтар алып пиротехникаларды қолдануы мүмкін бұл ретте оны сатудың заңдылықтары заңсыздықтары жөнінде айтып өтсеңіз енді айтып отырык мына қоғамдық қауіпсіздік қамтамасыз жаңа жыл мейрамы кезінде ә, полиция департаментімен құқық бұзушылықтың алдын алу мақсатында ә, жаңа жоспар жасақталды яғни күшейтілген түрде жұмыс атқаратын болады сонымен қатар қазіргі уақытта мына шыршалар орнатылуда ол енді өздеріңіз көріп жатсыздар абылқайыр хан даңғылы бойында парк жаңағы саябақта орналасып жатыр сонымен қатар жекпе жек сарайы алдында есет батыр тұрғын алдында өнер орталығ алдында облыс қаламыз бойынша сегіз жерде орналасылып отыр сонымен қатар жаңағы әрбір осы жергілікті атқарушы органдармен арнай концерттік программалар ұйымдастырылған осы кезде полиция қызметкерлері қоғамдық қауіпсіздікті жол қауіпсіздігін қамтамасыз ететін болады енді бұл жерде айтып өтетін келетіні барлық полиция қызметкерлері мыңда алты жүз адам қазіргі уақытта осы қоғамдық қауіпсіздіктерге кешкі отыз бір күні кешкі уақытта жұмылдырылып отыр сонымен қатар жаңағы ұлттық ұлан әскери қызметкерлерде Ө, осы рейдтік іс жүргізуге жаңағы жаңа жыл кешінде қатысатын болады жаңағы пиротехникалық айтатын болсақ бұл жерде қазіргі уақытта осы пиротехникалардың заңсыз пайдалану мәселесі бойынша Ә, және де оның қауіпсіздік мәселесінш үлкен жұмыстар жүргізіп жатырмыз жиырма ә, бесінші желтоқсаннан бастап үшінші қаңтарға дейін профилактика пиротехника аты профилактика жүргізіп жатырмыз осы үш күннің ішінде бүгін он ә, бес құқық бұзушылық анықталпты яғни осы пиротехникалық заттарды қауіпсіз жерде сату көшелерде сату мәселесі бойынша құқық бұзушылық анықталып отыр әрі қарай да рейдтік іс шара ұйымдастыруға ұйымдастырылатын болады яғни осы жерде айтып өткім келеді мына тұрғындарға ол пиротехникалық заттар атылғыш заттардың барлығын о, арнайы рұқсаты о, бар ә, жаңағы ә, дүкендерде сатылуы қажет осы сатылу қажет осы мәселе бойынша арнайы сатуға әр жаңағы дүкеннің сертификаты болу керек қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында сондықтан өте сақ болуға шақырамыз расымен де өзіңіз айтып отырғандай қаламыздың бас шыршасы да жағылған болатын енді жыл сайын бәріміз көріп отырмыз ғой түрлі аймақта шыршаны өртеп жіберу деген секілді қылмыстық деректер тіркеліп жатады осыны шыршаларды бақылау мақсатында рейдтік жұмыстар жүргізілеі ме жүргізіледі күнделікті Ә, адамның көп шоғырланған жерлерінде ә, қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету мақсаты күнделікті біздер қойып жатырмыз үхат. енді айтып өткім келеді мына жаңа жыл мейрамы қарсаңында көңіл ә, көтеру орталықтарында көптеп қазір ана ә, мекемелер жаңағы арнайы іс шаралар ұйымдастырып жатыр жаңы корпоративный иә осылай ұйымдастырып жатыр қаламыздың бүкіл кафесі рестораны көңіл көтеру орталықтар бәрі бізде бақылауда қазіргі уақытта күнде арнайы жасақтар қойып жатырмыз қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету мақсатында сонымен қатар ә, арнайы шыршалар адам көп жиналатын жерде барлығы бізде есепте бар күнделікті жо жаңағы патрульдік полиция немесе учаскелік ә, полиция ә, полиция департаментінің барлық жеке құрамы осы қауіпсіздік қамтамасыз ету мақсатында халықтың тыныштығын сақтау мақсатында жұмылдырылуда сонымен қатар осы жерде айтып өткім келеді мына арнайы жаңағы орындарда ішімдік ішіп қоғамдық қауіпсіздікті ұсақ бұзақыық жағдайлар көптеп кездесіп жатыр енді қазіргі уақытта міне айтып отырмыз ғой жаңадан yeah. басталып жатыр деп оған дейін өздеріңіз білесіздер былтырғы осы желтоқсан айында жаңағы айтып өткім келеді ұлытау рестораны алдында ә, көптеген екі мекеменің арасында төбелес болды сол полиция қызметкерлері барып осы ә, қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз етіп адамдардың денсаулығын сақтау мақсатында барлық іс шаралар қолданды сондықтан осындай ә, мына тұрғындарымызға айтатын жаңағы қоғамдық қауіпсіздікті міндетті түрде сақтауыңыз сұралады қазіргі уақытта енді ол қандай да бір құқық бұзылық жасайтын болса әкімшілік құқық немесе қылмыстық жасайтын болса қылмыстық кодексте көзделген сондықтан барлық заңдылықты ә, сақтауға шақырамыз ә, рейдтік жұмыстарға қазір сөз барысында орала жатармыз ә, айбат сергейұлы сіз айтыңызшы төтенше жағдайлар департаменті жалпы жыл басынан бері қандай жұмыстар атқарды біздің аймақта төтенше жағдайлар орын алды ма ондай уақытта сіздер қалай әрекет еттіңіздер иә жаңа айта кететін болсақ бізде ағымдағы жылы статистика қарайтын болсақ барлығы жыл басынан бері бес жүз елу өрт тіркелініп отыр ол былтырғы жылмен салыстырғанда алты төмен болып отыр былтыр бізде бес жүзде тоқсан үш өрт болған болатын а бес жүз -ші. алпыс үш оның ішінде екі жүз тоқсан үй тұрғын үй секторында болып отыр және де жүз тоқсан төрт өрт құралдарында болып отыр барлығы өрттен келген шығын үш жүзде он төрт миллион теңгеден астам ақшаны құрап отыр соманы өрт кезінде өкінш... облыс бойынша облыс бойынша өрт кезінде өкінішке орай бізде он адам қаза тауып он үш адам жарақат алып отыр сондай ақ мынау жылыту кезеңі басталғаннан бері өздеріңіз білесіздер қазір мынау тұрғын үй секторында бізде он бір адам тұрмыстық газдан уланып оның ішінде алты бала осындай улану фактісі тіркеліп отыр үм. сол жағдайлар бойынша барлығы тұрмысты газдан улан салдарынан бір адам қайтыс болды қазіргі таңда енді біздер осы ә, көбінесе өрттердің әсіресе мынау көбі мынау өрт қауіпсіздіг ережені сақтамағаннан болып табылып отыр ә, көбінесе мынау өзіміздің тұрғындарымыз қазіргі мына пештердің өрт қауіпсіздігін сақтамау мәселелері туындап отыр мысалы тоқ көздерін дұрыс қарамауынан болыотыр жәнеде мынау балдарды тастап кету фактілері болып отыр жақында ғана айта кететін болсақ бізде осы алдыңғы аптада алға ауданында алты жасар бала өзінің шарпымен ойнау мақсатында өзін өртеп алу фактісі тіркелді бізде бірақта бала ә, аман қазір дін аман сол сияқты біздің мәселелер кездесіп отыр сол себепті біз айтар едік ақтөбе қаласы мен қонақтарына осындай көбінесе біздерде балаларды тастау фактілері кездесіп отыр үх. осы балалардың қараусыз қалдырмауын сұраймыз тұрғын жеке тұрғын үй секторларында газ атылу мәселелері көптеп кездесіп жатыр ғой жағдайлары әсіресе аудандарда Ә, кімнің тарапынан кетіп жатыр бұл кемшіліктер енді бізде сол жаңа айта кететін болсақ мысалы газ жарылу ә, апаты бізде осы биыл орын алған жоқ та былтырлары бізде болған үш факт болған осы аудандарда көбінесе бізде мынау айтамыз ғой тұрғын үйдер жаңағы өздерінің сағыртығынан болып отыр өрт қауіпсіздік ережеі сақтамауына байланысты қандай қауіпсіздіктер сақтамау мүмкін осы ретте ау мыржаны тазартпау мүмкін бе иә негізінде осы жылту маусымы алдында біздер осы тұрғын үй секторларын аралап біз профилактикалық жұмыстар жүргіземіз әр сайын өйткені бізде осы қаланың ауданның мына облыс бәрін қосқанда бізде барлығы жеті мың сегіз жүзден астам осы біздерде облыс бойынша көп мынау айтады ғой көпбалалы ата аналар және жалғыз басты мүгедектер жаңағы отбасы төмен осындай отбасыларды біздер ең бірінші кезекте оларды аралап соларға тиісті жұмыстар атқарамыз ол жерде біздер көбінесе көңіл бөлетін нәрсеміз мынау жаңағы пештердің мұржалардың уақытында тазартылуы және де жаңағы пештердің алдында мысалы елуде жетпіс қаңылтыр болуы жаңағы шоқтар түскенде сонымен қатар мынау пештің үстіне мынау жаңғыш заттарды және болмаса жиһаздарды жақын орналастыру мәселелері болып табылады сонымен қатар жаңағы газ баллондарын айта кететін болсақ көбінесе біздерде мынау ә, шағын ә, шағын көлемдегі газ баллондарды үйлерге кіргізіп мына сырттан келген салқын газдарды үйге кіргізгенде мына жылу мына, деформация қоаны бірге қосылып, қосылып соның атылус себептер болып жатыр сол себепті мына газ баллондарды біздерге көбінесе үйлерге кіргізбеу мәселесін біз үнемі айтып жүреміз және де оларды мынау шағын газ баллондарда негізі үй тұрмысында қолдануға болмайды мынау біз мынау газ заправкалерге де қаламыздың облыстарың барлықтарында тиісті жұмыстар жүргізген болатынбыз негізінде ол арнайы газ жаңағыдай сатылатын орындарда сатып алыну мәселесі қарастыру керек тұрғын үй секторларында рейдтік шараларды көптеп жүргізесіздер қазір тұрғын үй аумақтарында тосқауылдар көп сіздердің қызметкерлеріңізге кедергі болатын қандай жағдай болса да оларды алып тастау мақсатында халықпен қандай да бір түсіністік жұмыстары жүргізілді ме енді біздер жаңағы жоғарыда айта кететін болсақ біздер осы тұрғын үй секторларын аралау мақсатында біз тиісті барлық шараларды қабылдаймыз негізінде осы дұрыс айтасыз біздер көп тұрғын үйлерді аралағанда көбінесе адамдар осы үйлеріне кіргізбей жатады біздерді өйткені онды да біз мына заңға сәйкес егерде сол үйдің тұрғын иесі біздер кіргізбесе біз сол үйдің сыртында жаңағы өзіміздің жарнама парақшаларымызды беріп сонымен шектелеміз ал көп жағдайда бірақ та бізді халықтар қазір жақсы үйреніп келе жатыр деп айтуға болады қазір соңғы кезде осы халықтың мәдени мақсат жаңағ мәдени тұрмысын көтеру мақсатында біздер өзіміздің мына ә, телеграм сайттарымызға инстаграм желілеріне үнемі жариялап отырамыз және де осы біз үйге кіргізген жағдайда көптеген мысалға өрт бұзушытарын біз түсіндіргеннен кейін халыққа жылы қабылдап сондай шараларды біз қабылдаймыз жақсы сөзіңіз түсінікті айдос ерболатұлы халықтың жиі шоғырланатын орны бұл қоғамдық орындар осы қоғамдық орындағы қылмыс пен құқық бұзушылық жөнінде айтсаңыз биылғы жылы дәл осындай жағдайлар орын алды ма және де былтырғы жылмен салыстырғанда қандай түсінікті қазіргі уақытта жаңа айтып өттім полиция мен қоғамдық орындар мен көшелерде болып жатырған қылмыстың алдын алу бойынша үлкен ауқымды жұмыс жасалды Қүрік. соның нәтижесінде қазіргі уақытта біздер жеті де екі пайызға азайып отыр қоғамдық орындарда көшелерде он үште тоғыз пайызға азайып отыр көшеде болып жатқан қылмыстар енді айтып өттім бір жерде арнайы сараптамаға сәйкес жаңағы көшедегі жаңағы кешенді күштері тығыздалып жұмыс жасалды қандай да бір жаңағы ә, азаматтарды құқық бұзушылық алдын алуға жаңа айттым жүз мыңнан астам құқық бұзушылық анықталды осының бәрі профилактикалық жұмыс болып табылады сонымен қатар оның ішінде бұзақылық та азайып отыр өткен ә, немен салыстырғанда отыз алты ақ бұзақылық отыр жылдың басынан бастап mm -hmm. сонымен қатар жаңағы көптен көп, -көп кездесіп жатқандары мына ұрлық мәселесі қоғамдық mm -hmm. қандай да бір жас айырмашылығы бар ма құқық бұзушылықтарға байланысты немесе қылмыстарға байланысты қоғамдық mm -hmm. орындарда болған mm -hmm. жас ерекшеліктері жас ерекшеліктері біз арнайы сараптамамыз бар әртүрлі жастағы mm -hmm. азаматтар жасалып жатыр енді көбінесе ә, жасалып жатқан енді отыз жасқа дейінгі азаматтар көп яғни жастар иә жас, жастар мәселесі бойынша осы бағытта да үлкен жұмыстар біз атқарып жатырмыз жастардың арасында қылмыстың алдын алу мақсатында барлық оқу орындарында колледждер деп жатамыз Үм. университеттер барлық жатақханалардың бәрі бақылауда тұр сол жерде барып профилактикалық жұмыс жүргізіп ата аналармен жұмыс жүргізіп осы жаңағы қылмыстың жасөспірімдер арасындағы алдын алу мәселесі бойынша ауқымды жұмыстар жасап жатырмыз қай аудандарда қоғамдық орында қылмыстар көптеп кездескен енді қазіргі уақытта біздер облысымыз бойынша жаңа айтып өттім енді көп аудандаремес көбінесе қала орталығында орын алып отыр ауданда көп тіркелмеген қоғамдық орындарда яғни қалның орталығ орталығында иә қалада иә бәрі қала орталығында орналасып сол жерде көптен көп енді адамның көп шоғырланған жері қала орталығы болғандықтан қала орталықтарында ә, көптен кездесіп жатыр енді жыл аяқталып қалды ғой дегенмен де саябырсыған шығар қазіргі уақытта саябырсып отыр иә барлық осы ә, жасөспірімдер арасында қылмысқа қазір аса көңіл бөліп жатырмыз енді жаңағы президентіміз айтып отыр аса бақылауда алып отыр оның ішінде мына колледж студенттері арасында көптеп кездесіп жатыр ә, жыл басынан бастап жүзден астам құқық бұзушылық осы кәмелетке толмаған яғни ә, 15-16 жастағы 18 жасқа дейінгі балалардың жасауы болып отыр олар көбіне көп кездесіп жатқаны бірін бірін жағы, ұрлау мәселесі бойынша немесе жаңағы ауыр дене жарақатын келтіру мәселесі бойынша осындай фактілер кездесіп жатыр осының алдын алу мақсатында барлық шаралар біздер қазір қолданып жатырмыз құқық бұзушылық жағдай орын алған уақытта жәбір көрсетушіге бірінші ә, шара қолданасыздар ма әлде ескерту жасайсыздар ма жоқ Құр, енді құқық бұзушылық орын алатын болса қазіргі уақытта жаңағы мысалы үшін ұсақ бұзақылық жасайтын болса жаңағы қоршаған ортаны ластау мәселесі көптеп кездесіп жатады немесе жаңағы ә, арнайы шылым шегу жаңағы көрсетілмеген арнайы <that> жерде шегу керек осындай мәселелер көаты сонымен қатар жаңағы қоғамдық орындарда ішімдік ішу немесе көшеде жаңағы мас күйінде жүру мәселесі көптен кездесіп жатады бұларға әкімшілік құқық бұзушылық бойынша арнайы айыппұл салынып жатыр жастар арасында синтетикалық есірткі тасымалдау кәсібі бар ма ол көлеңкелі кәсіп бұл бойынша да қазір профилактика іс шара жүріп кездесіп жатыр колледж студенттері арасында көптен көп осы есірткі тасымалын жаңағы айналысатын жасөспірімдер кездесіп жатыр ол енді осы жерде айтып өту керек үлкен жаңағы қылмыстық кодексте көзделген иә сондықтан осыны алдын алу бойынша жаңа айтып өттім ғой әрбір біздер жаңағы Ә, есепте тұрған жасөспірімдер бойынша да жұмыстар жүргіздік ата аналармен де жүргіздік балалардың әрбіреуімен осындай барлық қаламыздағы колледждерде жатақханалардың студенттері болғандықтан көп жатып жатқан солар көп қылмысқа барып жатырғандықтан осы мәселені біздер аса бақылауға алып отырмыз айбат сергейұлы биыл көптеген техниканы жаңарттыңыздар яғни қосымша техника алдыңыздар қайда пайдаланып жатырсыздар жалпы ол бізде техникалардың барлығы ә, мысалы аудандар мен осы қала орталықтарында орналасқан көбінесе бізде ол өрт сөндіру техникалары болып саналады соған байланысты қазіргі таңда біздер сол өзіміз парктің жаңартылған әйтеуір ә, жаңағы есебінен жаңағ өрттердің алдын алу бойынша тағы да басқа мәселелерді аз, азайтып отыр одан бөлек біздерде енді қазір айта кететін болсақ қазір екі мың -20 жиырма үш жиырма төртінші жылдары қысқы кезең төтеншежаа оқиғалары басталып кетті мысалға айта кететін болсақ бізде республикалық және облыстық маңызы бар трассаларда мына қарлы тұтқында қалған азаматтарға көмек көрсету үшін біздерде жүз жиырма жеті жылыту пункті орналасқан осы айда осындай жағдайлар орын алды ғой иә иә бізде осындай жағдайлар орын алды бізде барлығы осы айта кететін болсақ мына облыстарымызд автомобиль жолдарында ұзындығыалты жүзде он екі километр болатын жүзде қырық қар басатын учаскелер орналасқан бізде ол жерде сол қар ұстайтын қалқандардың ұзындығы бізде тоқсан төрт бүтін оннан жеті шақырымды құрайды қыс кезеңде жолдарға қызмет көрсету және олардың жарамды сақтау мақсатында бізде республикалық маңызыды жолдар үшін 88 бірлік қар тазалау техникалар жұмылдырылған ол ә, жаңағы айтып отқан қазавтожол және жергілікті әкімшілік мекемелері бөлінген сонымен қатар бізде жаңағы сондай ақ қысқы кезіенде жұмыс істеуге дайындықта келдірген үш трассалық медициналық біздің пунктіміз орналасқан осы осыминистрлігіне қарасты оларды айта кететін болсақ анықтама үшін мына самара шымкент тас жолының үш жүз алпыс бесінші шақырымда қара кентінде орналасқан екінші ақтөбе астрахан тас жолын жүз шақырымда қандыағаш қаласында орналасқан және де самара шымкент тас жолында мыңда жүз жетпіс алтын шақырымд қалыбай кентінде орналасқан осы ә, бізде үш осы біздің ә, пунктіміз осы қыс бойына жұмыс жасап жатады өйткені бізде кешегіде айтекеби және ырғыз көп көп көптеген кездесті мына басқа ұлт өкілдері мысалға тәжікстан өзбекстан yeah. қызметкерлері мына автобус ауып қалуы мәселелері кездесті оларды біздер осы айтқан жаңағы жоғары айтып кеткендей жылыту пункттеріне біздер орналастырып тегін тамақ сумен жататын орындарын осы жергілікті атқарушы органдармен бірлесіп жұмыс атқардық біз айта кететін болсақ осы ауданымызда одан бөлек жол толғамайтын бізде осы 12 екі ауданда барлығы тиісті көліктермен жабдықталған және әсіресе осы жол тірек трекол деген бізде көлік бар осы халық мына айта кететін болсақ тұрғындар мен облыс тұрғындары көбінесе түсінбей жатады жолда техникалар сынып қалып жатса біз ең бірінші адам өмірін қауіпсіздігін сақтау ол мақсатында оларға эвакуация жасаймыз бала болсын үлкен болсын біз техникасын алмаймыз ең бірінші адамі қауіп мақсатында олар адамдар алып кетіп орталыққа немесе аудан басшы орталығына жеткіземіз ә, көбінесе халықтар тұрғындар айтып жатады біздің мына техникаларымызды әкеліп беріңіздер жолға деген мәселе сияқты оны енді біздер осы жергілікті полиция басқармасы және осы қазавтожол мекемелерімен бірлесіп кей кезде көмек қол ұшынды беріп жатамызсо қандай жағдайда қол ұшын бересіздер енді жаңа айтып кеткендей ә, айта кететін болсақ біздер осы жыл басынан бері мысалы бірінші желтоқсаннан бастап төтенше жағалар департаменті жергілікті атқарушы органдар және жол қызметтерінің күштері мен құралдарының облыс трассаларында 22 екі авариялық құтқару жұмыстарын жүргіздік нәтижесінде 27 адам құтқарылды екі жүз адам эвакуацияланды 10 зардап шегушіге алғашқы медициналық көмек көрсетілді сол аталған адамдарға Жоқ, мына сауалыма нақты жауап берсеңіз кей жағдайларда техникаларға көмектесеміз дедіңіз ғой техникаларды апарып беруге қандай жағдайларда енді жаңа айтып отыр жаңа көбінесе біздерде осы өздерінің көліктерінің сынып қалу мәселесі кездесіп жатады сол кезде біздер мынау біздің аудандарда төтеншеаға бөліміні басшылары орналасқан солар жаңа әкімшілікпен бірлесіп сол машиналарын жаңағы букерге алып сөреп келуге және де мынау жылыту жаңағы көбінесе бізде кеше ұху. неге қандай мәселе болды мына күн аяз болуына байланысты өздерінің отындарын мына соляркасы қатып қалу мәселелері болды ұху. соны мына жылыту мен осы радиаторларын жаңағы бензин майларын жылыту мәселесі бойынша сондай көмектер көрсетілді аудандарға үнемі іс барасыздар ма барамыз аудан төтеншелері ө, төтеншеліктері ө, аудан төтеншеліктерінің қазіргі жағдайы қандай күйде енді барлығы айтатын болсақ жаңа бізде 12 екі ауданда сол он екі төтеншеілар бөлімдері орналасқан ол жерде және өрт сөндіру бөлімдері барлық техникалардың құрал жабдқтарымен жабдықталған егер де осы авариялық құтқару жағдайлары болып жатқанда біз мына халматры деген сияқты басқа да мынау машинаны кесу ішіне адамдарды алып шығуға байланысты мәселесі бойынша осы үнемі осындай жұмыстар жүргііп енді жаңа айтып кеткендей өзіңіз айттыңыз осы жылда бізде мына облыс әкімінің қолдауымен сондай жаңағы құтқару құралдарын және көліктерді алып беру мәселесі мына облыс әкімдігімен оң шешіліп қазіргі таңда сол аудандарға таратылып беріліп жатыр сонымен қатар мысалға көбінесе қазір айта кететін болсақ бізде ә, мынау мал бағатын адамдардың жоғалу фактілері осы соңғы бір айда жиырма yeah. бес фактісі тіркелді бізде сол бойынша біздерде мына аудандарға біз айтады ғой мына спутниквый телефон сол арқылы біз сол бәрін бергенбіз соның арқасында адамдарды қалдырмау мақсатында осы жергілікті полиция бөлімдерімен бірлесіп осындай жиырма адамды Mm -hmm. жоғалып кеткендерді алып келу мақсатында жақсы жұмыстар атқарылды mm -hmm. үлдейзенде... жапан далада адасып кеткендердің қаншасы құтқарылды сол жиырма бес фактінің барлығы да құтқарылды енді өкінішке орай соның ішінде бір екі фактісінде осы екі адам жоғалып сол жаңағы далада қалып қоймау мәселесі болған болатын mm -hmm. қалғандары аман есен елдеріне жеткізілді mm -hmm. айдос ерболатұлы мұндай жағдайда сіздер қалай әрекет етіп жатысыздар яғни адамдардың жоғалып кету дерегі тіркелгенде <coughs> осы мәселе бойынша да біздер барлық ә, адамдар жоғалып кетіп жатса ә, кешенді күштер жұмылдырылады біріншіден ә, мына қорғаушы төтенше жағдай қызметкерлерімен бірге рейдтік іс шара жүргіземіз рейдтік шара оа бізде арнайы ә, ауылдық көбінесе осы ауылдық жерлерде жоғалып жатады оған арнайы уаз техникасы жаңағы қарлы жерлерде немесе жаңағы балшық кездерінде боран кездерінде жүретін арнайы техникалармен іздеу жұмыстары жүргізіп жатамыз осы ә, жерде айтып өтейін дегенім Ө, жол қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында жаңа айтып өтті қысқы мезгілдерде жүргізушілердің назарына осы халқымыздың назарына өте сақ болуға шақырамыз қазіргі уақытта жол көлік иғасы көптен көп көбеюде көп жол қозғалысын қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында көбінесе болып жатырған қазіргі уақытта өте авариялық участок бұл самара шымкент тас жолы ақтөбеден бастап жаңағы ырғыз ауданының қызылорда облысынаның шекарасына дейін осы жерлерді көптеп өздеріңіз білесіздер Ә, сағатына он мыңға жуық жаңағы көлік қарқындылығы тіркеліп отыр оның ішінде жүк автокөліктері өте көп осы ә, қауіпсіздікті қамтамасыз ету мақсатында біздер жолдың боран кезінде немесе тайғақ кезінде жолды жауып жолды тазарту мәселесін жаңағы қазавтодор мекемесімен арнайы нұсқамалар беріп соны тазартуға жұмыстар үлкен жұмыстар жасаймыз қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында және де мына жолда болып жатқан құтқару жұмыстарына тоқталатын болсақ осы төтенше жағдай жаңағы ja, қызметкерлеріне хабарланып сол жерде көптен көп, -көп балалардың тасымал ә, ә, деп жатырмыз немесе көптен көп кездесіп жатқан қазір қырғызстан өзбекстан ресей азаматтарының қазіргі уақытта жаңағы ресей федерациясынан біз деген өзіңіз білесіздер мына оренбург деп жатырмыз орысжаңағ посттардан келіп жаңағ елдеріне ә, тәжікстан мен осы ә, қырғызстанға осы самара шымкент тасжолымен жүріп көптен көп, -көп жаңағы машина сынып қалып немесе жаңаы әртүрлі жағдайларға ұшырау фактілері көптен көп кездесіп жатыр Үху. осы мәселені бойынша қазір профилактика іс шара жүргізіп бірге құтқару жұмыстарын жасап жатырмыз Үху. енді осы жерде айтып өткім келетіні жаңағы қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету мақсатында мына тұрғындарымызға осы қысқы мезгілдерде өте сақ болуға шақырамыз енді жақында ғана мына шалқар ауданында сондай қайғылы оқиғалар орын алып жатыр екі адам әр жерде жоғалып кетіп немесе қысқы уақытта үсіп өткендегі аяздар болған кезде жаңағы жиырма үшінші ноябрь күні шалқар ауданында екі адамның мәйіті табылды яғни адасып кетіп немесе жаңағы қысқы уақыттарда осы аяздың уақытында тоңып қалу әсерінен сонымен қатар айтып өтетін мәселе айтып өткім келеді мына ә, мына жаңа жыл мейрамы соның қазір қазіргі уақытта балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында қазір енді қысқы каникулдар басталып жатыр жаз қысқы демалыстар былтыр осы қаңтар айында қаңтар айында мына тау деген жаңағы демалыс орнында иә арнайы yeah. техниканы жасөспірім бала жүргізіп соның ішінде жаңағы қайғылы жасысп... жағдай орын алды қайғылы жағдай орын алды сондықтан осылардың алдын алу мақсатында енді бүкіл қоғам болып осы балалардың жасөспірімдердің енді жаңағы тәрбие жанұядан басталады деп айтып жатады енді жанұядан бастап осы балалардың жалғыз полицияның құзыретінде емес қауіпсіздігін қамтамасыз ету бүкіл қоғам болып оның ішінде ата аналар ә, кешкі уақыттарда ойын сауық орталықтарында немесе жаңағыдай демалыс орындарда ата аналардың қадағалауынсыз жасөспірім балалардың жүрмеуді қамтамасыз етуге шақырамыз ғы. жол апатына келейікші ә алыс жолдардағы ұзақ жолдардағы жол апаттары жүргізушілердің жылдамдықты асыруынан болады ғой көп жағдайда енді қаланың ішіне көптеп камера орнаттық бейнекамералар әрине бұл көлік қозғалысын бақылау мақсатында жылдамдықты асырмау үшін осындай е... ескертілген жағдайларда бейне камераларды мәселен ұзақ жолдарға орнатуға бола ма бағана өзіңіз айтып отырған самара шымкент жолдарына таент иә жолдары. ол жерлерге орнатуға болады қазіргі уақытта енді жергілікті атқарушы органдарға біздер ұсыныстар бердік Ә, қазавтодор мекемесі бойынша осы жерде қазіргі уақытта біздер ә, жаңағы ұсынысымыз бойынша 15 бес арнайы патрульіміз бар Автомат түрде жаңағы жылдамдықты қарсы бағытқа шығып кету мәселесін в общем жиырма жеті құқық бұзушылық анықтай Осында бізде 15 бес жаңаы бейнекамерамыз бар автоматты түрде орталыққа түсіп uh -huh. яғни орталықтың ішіне жаңағы құқық бұзылық жасалған болса жылдамдықты асыру қазір осындай біздер іс шара қолданып жатырмыз бірақ енді жаңағы айтып өткен республикалық маңызыбар тасжолдар арнайы жылдамдық өлшегіш немесе бейнекамерала орнату қазір уақытта жаңағы реконструкция деп айтамыз қайта жаңарту жолдары мәселесі бойынша соны бірге көзделетін болады Үху. яғни қазіргі уақытта біздің ұсынысымыз бойынша жергілікті атқарушы органдардың қолдауымен мына самара шымкент тас оның ішінде ақтөбеден бастап ырғыз ауданына дейін ә, жаңағы төрт жолақты бірінші категориядағы жолға ауыстыру мәселесі қаралып оң шешімін табуда енді келесі жиырма жылдан бастап осы ақтөбеден қрамтау аралығында жұмыс басталатын болады Mm -hmm. яғни бізде қазір республикалық маңызда болып жатқан mm -hmm. жол оқиғаларының 90% пайыз деп айтуға болады көлік қозғалысының қарсы бағытына шығып кету басып озу ережелерін бұзу ондай фактілер енді орын алмайды болады ол жолнда төрт жолақты арнайы бөлу жолағымен болады енді қазір уақытта осы жол көкіғасы қазіргі өзң айтып оттым жаңағ республикалық маңыздағы mm -hmm. өте көбейіп отыр айбат сергейұлы жалпы сөзіңізді тыңдасам қысқа мезгілге сақадай сай екендеріңіз көрініп тұр дегенмен жазғы мезгілде де табиғи апаттар көптеп орын алады ғой әсіресе өрт көптеп өршиді осындай кездерде аудандардағы төтеншеліктердің күштік режимі қандай оларда қаншалықты техника бар енді көптеген аудандарда жасыратын жоқ әлі күнге дейін сапалақпен өртті сөндіріп жүреді енді оған тоқтай келетін болсақ жаңағы дұрыс айтасыз бізде көбінесе осы жаз мезгілінде мынау далалық өрттер көптен кезіп жатады мысалға осы жылы алатын болсақ бізде төрт жүзден төрт жүзден астам мынау далалық құрғақ шөптер өрту фактілері тіркелген болатын мынау азамат қорғаныс туралы заңына сәйкес олы өзінің он бесінші бабында көрсетілген ол, ол мына мемлекеттік емес өрт қызметтер бол жоқ жерде мына акиматтың жанынан бізде мынау өрт сөндіру құрылымдары құрылады сол бойынша бізде он екі ауданда барлығы елу жеті мынау өрт сөндіру посттары құрылған ол әкімшілік жанынан ол жерде барлық техникамен жаңағы сіз айтқан сапалақтармен бәрі қамтылған Үху. біз сол жыл бойына соларды тексеру мақсатында біз әр ауданда сол өрт қауіпті кезеңінде біздер міндетті түрде оқу жаттығу өткізіп олардың дайындығын тексереміз қазіргі таңда сол мынау жергілікті атқарушы органдардың көмегімен айтып отырмын ғой көптеген техникалар алынды ол қазіргі таңда осы жергілікті әкімдердің құзырыне берілген ол тек қана біздің мына өрт сөндіру бөлімдері аудан басшылары аудан басында орналасқан олар мына тұрғын үйді және өзінің радиусы арқылы түсіндіру мәселесімен айналысады да. соған байланысты жаңағы тағы да мына қысқы мәселеге бір ең өзекті ө, пайдаланып сіздің бағдарламаңыз айтқым келетіні біз мына қысқы мәселе тағы да тоқта кететін болсақ қазір өз осы уақыты болғаннан кейін біз тұрақты негізде мына алдын алу және ақпарат сипатт іс шаралар өткізуде мәселе мысалы қыс кезеңде төтенше шарайлардың алдын алу және азайту мақсатында бүгінгі күнге дейін мына он тоғыз дауылды ескерту мына смс арқылы біз жолдаған болатынбыз сонымен қатар мына дармен мобильді қосымшасы арқылы ел бір рет смс жаңағы ескертулер жіберіп қырық бес рет ақпарат таратылды ол дегеніміз не мысалға біз айтатынымыз тұрғындарымыз көбінесе осы смс хабарламаларға бейжай қарап осы жолға шығып кету фактілері тіркеліп отыр иә yeah. біз және одан қосымша біз мысалға қандай жолдарды қай жерлерде мысалы жабық тұрғанна шейін біз ақпарат смс арқылы береміз соған қарамастан мысалы біздің жолымызда көптеген адамдар жаңағы жергілікті полиция бөлімдерінен жол жаб ескертуге қарамастан сақтамайды талаптар келіп тұрады сосын және де сол жерге ана өту мақсатында мен түнімен сол жерде тұрып өзінің уақыттарын жоғалтады сол себепті мен айтар едім мысалғы өзіміздің тұрғындарымызға егерде сол смс хабарламалар келген жағдайда соған мән беріп егер жол жабық болса сол бағыттарға шықпай өздерінің үйлерінде болып болмаса басқа да осындай шаралар қабылдауға шақырамыз Үғым. яғни сіздердің қызметкерлеріңіз мұндай жағдайда міндетті түрде рейдте болады ғой алдын ала ауа райының қолайсыздығына байланысты бере yeah, жібергеннен кейін сағадай сай дайын тұрады солай солай біздер енді тағы да айта кететін болсақ осы егерде біз осы халықты қазір өзіңіз білесіз жиырма бірінші ғасырда мынау инстаграм әртүрлі әл әлеуметтік желі арқылы ғана тек қана біз халықты құлақтандыра аламыз және де сол халық соған үйренген сол себепті біздер осындай жағдайда жаңа айтып кеттім ғой он екі аудандар қай бағыттарда мысалы жол жабылатын болса сол ауданның мысалға өрт сөндіру бөлімінің болмаса төтн бөлімінің басыстары шығып мына видео запись арқылы біз солай түсіріп мынау желілерге таратамыз осындай осындай жолдар жабық мәселесі туралы және де болмаса жаңағы көктайғақ тағы, тағы мәселелер болса сондай жұмыстарды ескертеміз сонымен қатар мынау жылту пункттерін жаңа айтып кеттім ғой бізде жүзден астам жылыту пункттері бар оның барлығы бізде жолда істелінген жұмыс жасап тұр көбінесе егерде мынау айтып отырғанымыз мына басқа елдің өкілдері кейбір жерде мына қаражаттар болмай болмаса мынау мынау бензиндер болмай қалған жағдайларда біздер оларды міндетті түрде далаға қалдырмай сол мына әкімшілікке әкел болмаса жаңағы мектептерге мына кемпингтерге орналастыру мәселесі бойынша сондай жұмыстар атқарамыз бізде енді тағы да бір айтатын нәрсе тек ескертулерге тек ескеріп шықпаса қалған жағдайда біз ешқашан да жолдарға адамдарды қалдыру мәселесі бізде кездескен жоқ жолдар қалдыру мәселесі жаңа айтып өткендей жазғы мезгілдегі дала өрттеріне байланысты қанша дара, дала өрті орын алды жыл басынан бастап жыл басынан бастап жаңа айтып кеткендей бізде бес жүз елу тоғыз өрт орын алып отыр тұрғын үй секторларында әсіресе сол айта кететін болса көбісі сексен пайызы осы біздің тұрғын үй секторларында болып отыр ол деген жаңағыдай көптеген өрт қауіпсіздік ережелерін сақта ә, дала өрті дара өрті ә, дала өрттері бойынша енді айтып отыр ғой жаңағы құрғақ шөптер жану фактілері кездесіп отыр мысалға біздерде ә, және де осы мынау шөп жану мәселелері ә, сондай ауқымды және де осы шаруа қожалық ә, елді мекендерде өздері мынау айналасын жыртпауына байланысты осындай мына да, тамыз айларында жауын шашын көптеп орын алды ғой соның салдарынан найзағайдың түсуі өрт болу салдары болды ма енді ондай жағдайлар бізде көп тіркелген жоқ әсіресе сол ә, жаңбыр болғаннан кейін көбінесе біздер мынау тек қана ана адамдардың өздері мынау темекі тұқылын тастау жолдарға мысалы сондай мәселелерден көптеген фактілер тіркелінді біздерде айдос мырза ә, тұрмыстық зомбыл, ә, тұрмыстық зорлық зомбылыққа қарсы 16 күн акциясы өтті ғой бізде жақында ғана осы екі апталық науқан барысында қандай жағдайлар тіркелді енді күнделікті тіркеп жатыр күніне былай қаратын болсақ жиырмаға жуық осындай жаңағ тұрмыстық жанжал тіркеліп жатыр қазір енді ә, полиция департаментімен барлық іс шаралар қолданып жатырмыз профилактика іс шара халық арасында түсіндіру іс шаралары немесе жаңағы ә, көптен көп енді зорлық зомбылық жасап жатқан әйел азаматтарға адамдарға жаңағы ер азаматтар тарапынан көптеген ұрып соғу мәселесі жаңаы дене жарақатын жасау мәселесі немесе боқтау немесе тағы да осындай жаңағы құқығын бұзу мәселесі бойынша көптеп кездесіп жатады осы уақытта соңғы бірінші шілдеден бастап осы заңға өзгерістер енгізілді яғни ә, егерде қандай да бір құқық бұзушылық жасалатын болса бұрын жаңағы қандай да бір жаңағы азаматшаның жәбірленушінің арызымен ғана тіркелетін болатын қазіргі уақытта мына ә, полиция тарапынан өзі анықтау мәселесі бойынша қазір енді инспекторлар инспекторлармә жаңағы үйлерді ә, немесе жаңағы адамдарды жинау аулаларда жинау, жинау жинақ мәселесі бойынша адамдарды қабылдау мәселесі бойынша немесе жаңағы сұрастырып мәселелер бойынша да құқық бұзушылықты осындай көптеп анықталып жатыр сондықтан жаңағы қазіргі уақытта өзгерістер енгізіліп бұл 15 бес тәулікке әкімшілік қамауға яғни ешқандай арызсыз да қандай да бір осындай факті тіркелетін болса мысалы осындай жаңағы құқық бұзшылықты анықтамасы соңғы өзгертілген енгізістер осылай болып табылады яғни жаңағы отбасылық жанжал яғни халқымыздың жаңағы қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында биылғы жылы сонымен қатар ірі науқандардың бірі бұл қылмыссыз аудандар ауылдар деген шықты ғой ә, олардың негізгі жай күйі қалай сонда енді қылмыс болмауы мүмкін емес қой дей тұрғанмен оның алдын алу ма енді негізгі айтып отырмын енді ә, қылмыс болмаған жаңағы ә, ауданның ішінде ауылдық округтер бар Үху. ол енді учаскелік инспекторлар сол жерде барлық профилактикалық жұмыстар жүргізу нәтижесінде немесе енді ауылда көп болып жатырған жаңағы ұсақ жаңағы ұрлықтар Ә, және де ә, көбіне көп осы кездесетін мал ұрлығы мәселесі осыған бойынша барлық профилактикалық іс шара жүргізіп барлық жерде облысымыздың барлық жерлерінде жаңағы ә, жасақтар қойылуда ә, немесе жаңағы арнайы тоқтатып олардың арнайы құжаттары болуы мал тасымалы мәселесі бойынша осындай барлық іс шараның ішінде көптеген ауылдарда әрбір ауданда әрбір ауданда ауылдық жаңағы округтерде қылмыс тіркелмеген аудандар бар Ұғы. ол енді бұл жерде полиция тарапынан оның ішінде учаскелік инспектор тарапынан профилактикалық жұмысы күшейтілген түрде жасаудың нәтижесі деп есептеймін қараусыз қалған осы малдардың жолға шығып кетуі салдарынан көптеген жол көлік оқиғалары да орын жатады бұл жағдайда қай тарап кінәлі болып есептеледі енді бұл кезде жол көлік оқиғасының сараптамасы тағайындалады егер де жаңағы жүргізуші қандай да бір кедергі болған жағдайда тоқ, сараптамаға сәйкес тоқтау мүмкіндігі болмаса бұл жерде жаңағы малдың иесі кінәлі болып табылады ал егерде жаңағы сараптамаға сәйкес ә, жаңағы тоқтау мүмкіндігі болатын болса ол герде қандай да бір кедергі болған жағдайда жүргізуші жол қозғалысы ережелерінің талаптарына сәйкес сондай жылдам тоқтай алатын қандай да бір кедергі болғанда тоқтай алатын мүмкіндікпен айдау қажет жылдамдықты автокөлікті <тас> жүргізу қажет осыған байланысты сараптамаға сәйкес табылады көптен көп бізде кездесіп жатқан мына мал иелеріне қатысты е, малдың жылқы малдарын оның ішінде сиыр малдарының жолға жүгіріп шығу мәселесі соның ішінде түнгі уақыттарда осыған байланысты жергілікті атқарушы органдармен яғни әкімшілікпен ә, жаңағы ауылдық округтегі әкімдермен малдардың бақтасын бақташы жалдау мәселесі бойынша бақташыны бағу мәселесі бойынша балдардың ұрлықтың алдын алу мақсатында немесе жол көлік оқиғаларына жаңағыдай ұшырау мақсаты бойынша ә, барлық іс шаралар жүргізілді халықпен жаңағы кездесу кезінде осындай түсіндіру жұмыстары жүргізілді көптен көп көп ауылдарда бар бақташылар но алайда түнгі уақыттарда мына жеке қожалықтардың малдары жаңағы жолға шығып кетіп немесе жоғалу фактілері де кездесіп жатыр осы мәселе бойынша біздер полиция учаскелік инспекторларымен арнайы ұсынымдар бердік яғни ұсыным бергенде бұл жерде жаңағы жеке қожалық басшыларына жаңағы жұмыс шалу мәселесі бойынша пақташы шалу мәселесі бойынша яғни қандай да бір ұсыныс болса полиция тарапынан ол мысалы үшін қандай да бір кімді алды иә кімді алды ол ол жаңағы малшы тексеріп біздер береміз да может қандай да бір ұрлық жасауға келіп жұмысқа тұрып жатырқан шығар оны біздер білмейміз сондықтан біріккен жұмыстар осылай ұйымдастырып жатырмыз алайда жаңағы әлі ондай жаңағы арнайы жұмысшылары жоқ малдың бағусыз фактілері көптен көп кездесіп жатыр ол факті бойынша әкімшілік құқық бұзушылықтың төрт жүз алтыншы төрт жүз сегізінші баптары бойынша әкімшілік мал иелерін жазаға тартып жатырмыз осы бойынша жаңағы ветеринариямен бірге төрт жүз алтыншы бап төрт жүз сегізінші бап жаңағы мал тасымалы немесе жаңағы малдың жоғашып шығып кетуі бойынша осы екі баппен жаңағы айыппұлдар салып профилактикалық іс шара жүргізіп жатырмыз ә, дәл осындай жол апаты орын алған жағдайда қандай да бір уақыттың немесе мезгілдің ә, кімнің кінәлі екенін анықтауға септігі тие ме мәселен жол апаты таңғы мезгілде болуы мүмкін немесе кешкі мезгілде болуы мүмкін ол жол қозғалысы ережелерінде барлығы жазылған жүргізушінің көріну мүмкіндігі шекте шектеулі ма шектеулі емес па деген сұрақ mm -hmm. бойынша ол жаңа арнайы қандай да бір осы малға қатысты жол болса сараптама тағайындалады ол сараптамада сұрақтар қойылады мына mm -hmm. жүргізушінің қандай да бір кедергі балды мал кедергісі жолға шыққанда тоқтауға мүмкіндігі болды ма көріну mm -hmm. мүмкіндігі қалай болды сол уақыттарда арнайы жаңағ эксперимент жасалады түнгі уақыттарда шығады эксперттер сосын барып тексеріп нақты жаңағыдай шешім қабылдайтын болады ол жерде енді арнайы сараптама керек болады Үху. яғни түнгі уақыттарда адамның көріну мүмкіндігі болмаса ол ешқандай шара қолдану шара тоқтауа алмайды Үху. айбат мырза төтеншеліктер тарапынан биыл сіздер рейд жүргіздіңіздер яғни мына қауіпсіздіктің алдын алу мақсатында үйлерге арнайы аппараттар орнаттыңыздар и yeah, и yeah. сол жөнінде айтыңызшы қанша үйге орналастырылды толықтай қамтыдыңыздар ма жаңағы жоғарыда айта кететін болсақ жаңа айттым жеті мыңден алты жүз жеті мың алты жүзден астам жаңағы бізде көп ата болмаса шектеулі жаңағы жалғыз басты қариялар деген сияқты зейнеткелерге Сонда біздер сондайларға біздер осы әкімдік қолдауымен осы жыл басынан бері жеті мыңнан астам датчиктер орналастырдық оның барлығы тегін орналастырылады ол дегеніміз мынау газ тұтына қорғау мәселесі болып табылады мынау пештердің әсіресе қатты көмір отындармен жағылатын пештердің тұсына қондырылады сол жағдай бойынша бізде фактілер бойынша мысалы былтырдың өзінде ғана үш үйдің жаңағы адамдардың өмірін сақтап қалу мәселесі тіркелді өйткені ол жаңағы қарапайым батарекамен жұмыс жасайды егер де сол дыбыстық сигнал берген жағдайда ол үйден шығып болмаса терезесін ашып ынау желдетіп мәселесін қара қарау керек ол неге дыбыс сигнал береді егер дыбыс сигнал берсе болмаса ол пештің жаңағы жырығына болмаса бір газ бөліну себептерінен осыны сигнал беру мәселесі бойынша сондай жағдайда болады сонымен қатар енді түтінге түтінге әсер ет. дауыл бере береді түтінге mm -hmm. сол жаңағы газдарге бөлінген сол дабыл береді сол дауыл, дауыл берген кезде біздер соны жаңағы адамдар өздері шығып тиісті шараларын алады сонымен қатар жаңағы көбінесе сол адамдарды біздер жыл сайын өзіміздің жаңағы журналдарымызды тіркеп әр осы өрт сөндіру бөлімдерінің бөлімшелері міндетті түрде қарап күнделікті жұмыстарын жүргізіп отырады негізгі мақсатта қазір енді көптеген жаңа машиналарда да жол апаттары орын алады ғой дей тұрғанмен кейбір темір тұлпарларда сос деген белгі бар ұхы. бұл белгі арқылы төтеншеліктер аймақ төтеншеліктер соның ішінде қандай қандай да бір жерде жағдай орын алған біле алад ма ол фактілер бойынша бізде ондай бізде көбінесе қазір ондай техникаларды бізде енді басқа шетелден келген нелерде болмаса бізде ондай техникаларды сосып пайдаланып ондай бізге дыбыс сигналдар түспейді бізге оларға дей тұрғанмен болашақта қолдан олшақа бола, қолдануға қолдан, де? қолдан болады деп есептейміз сонымен қатар мен мына қосымша айтқым келіп отыр жаңағы өзіңіз айтып кеткендей мына алдымызда жаңа жыл келе жатыр ғой соған байланысты біз мына қауіпсіздік айта кететін болсақ мына қауіпсіз жаңа жыл акциясы өткіздік қой жаңа айтып кеткендей жерглікті полициямен бірлесіп сол жерде көбінесе біздер мынау мына мейрамханаларымыз кафелер клубтар түнгі солардың барлығына біздер нұсқаулықтар өткіземіз мына әсіресе шыршаларды мына қондыру мәселесі бойынша көптеген кемшіліктер кездесіп жатады көбінесе мынау өзінің мына орналастырғанда мына төбеге мына бір жарым метр қашықтта орналастыру және де ол анау тоқ көздерінен ажыратылу керек көбінесе мынау біз сәндік мәселесі бойынша мына гирлерарды мынау шамадан тыс ә, жаңағы қондырып жатамыз сол себепті оны өзінң мысалы жиырма бес киловаттан аспайтындай жағдайда қондыру керек сонымен қатар мысалы айта кететін болсақ осы пиротехникалық бұйымдарды пайдаланған кездерде мына ересектердің мынау ә, қатысуынсыз балаларға және жасөспірімдерге беруге болмайды ә, сонымен қатар жаңағы сол пиротехникалық бұйымдардың қасында темекі шегу болмайды онымен қатар жаңағы көбінесе біздер анау өзіміз көріп жатамыз жаңа жылдық іс шараларда мына далалық ертең мынау мынау парк айтамыз ғой парктерімізде адамдар бір біріне ату фактілері тіркелген былтырлары мысалға адамға бағыттап мысалы атуға болмайды соны көбінесе түсінбей жатады да. сонымен қатар мен айта кетер едім мысалға мынау жаңа айтып кеткендей алған және де мынау сол атылатын бұйымдардың сырты жыртылмаған мысалға да сондай жағдайғана болған кезде сертификаты болған кезде соған көз жетіп барып алған дұрыс көбінесе біздің балаларымыз мынау кездесіп жатады да, ғой мысалы бір рет тұтанғанда жанбай қалса ол ана үңіліп қарап болмаса екінші рет жағып жатады ондайға мүлдем біз тыйым саламыз өйткені ол атылып кету мақсатында з адамның өміріне қауіп төндіруі мүмкін жаңа жылға арналған құрал жабдықтарды айтып жатырмыз ғой айдос мырза енді шынымен де қылқан жапырақтарды жабы, кесіп сатуға болмайды оған қандай да бір айыппұл салынады деп жатырмыз иә бірақ қаланың қақ ортасында осы ө, шыршаларды ашықтан ашық сатып жатқандар бар кәсіпкерлер оларға рұқсат берілген бе ол жергілікті атқарушы органдармен берілген рұқсат қазіргі уақытта біздер жаңағы шырша атты профилактика іс шара жүргізіп жатырмыз бәрін тексеріп жатырмыз яғни ол арнайы жерде қиылу мәселесі бойынша арнайы жаңағы сату орындары белгіленген сол жерлерде сатып жатыр басқа жерлерде сатып жатырған жоқ ол бойынша біз рейдтік іс шаралар жүргізіп шаралар қолданып жатырмыз заңсыз сатылған жағдайда ол адам енді қылмыс үстінде ұсталады ғой қандай айлық есептік көрсеткіш тағайындалған ол үшін ол үшін жаңағы отыз айлық ғаа әкімшілік құқық бұзық. яғни жаңағы ә... арнайы сыршаларды қию мәселесі заңсыз қию мәселесі бойынша яғни бұны да мүндетті түрде тексеріп отырасыздар иә Ө... одан бөлек жаңа жылдың дәл уақытында мерекелік кештер болады Ө... яғни парктерде көптеген концерттер ұйымдастырылады сол жерлерде балалардың кішкентай балалардың көптеп жоғалып кетуі сахнада жүргізушілер хабарлап жатады ғой бүлдіршіндер жоғалып кетіп жатыр іздестіріп жатыр деп осыған байланысты рейдтік жұмыстар жүре ме жүреді арнайы біздер жаңа айтып отырмын ғой осы мың жарымға жуық осы арнайы саябақта полиция қызметкері жұмылдырылған соның ішінде арнайы топ бар жаңағы жасөспірімдер жөніндегі инспекторлар тобы бар ол топтар арнайы біздер сол жерлерде жаңағы ата анасынан жоғалтып алса балаларды арнайы бір жерге жинап аты жөнін сұрап сол жерде жаңағы тауып беру мәселесі бойынша барлық жылда болатын жа, әрбір жаңағы іс шарада осындай фактілер кездесіп жатады сондықтан осы жерде жаңағы ата аналарға айтып өткіміз келеді балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуіміз керек балаларды қарауымыз керек көптен көп кездесіп жатады жиырма отыз балаға дейін жоғалып келіп жатады осындай жазғы мезгілдерде осы жаңағы нелерде қысқы мезгілдерде оның ішінде осы жаңа жыл түні көптеп кездесіп жатады оған біздер арнайы автобус қойып қойып жатырмыз сол автобусқа жасөспірімдерді жоғалған кішкентай балаларды жинап тоңып қалмасын деп сосын жаңағы арнайы сол жердегі ә, түсіндіру жұмыстары жүргізіліп сол адамдарға айтып осындай бала аты жөні автобуста парктің оң жағында дегендей сондай іс шаралар қолданып осы барлық шараларды осы жаңағы шырша мейрамы тарағанша аталынан тауып беріп барлық қауіпсіздікті қамтамасыз етеміз Үм, әсіресе аттракциондардың жұмысы қызу жүреді Үм. олардың қауіпсіздігі адам өміріне зиян тигізбейтіндей ол бойынша да арнайы Үм. топтар құрылып жатыр көбінесе жергілікті атқарушы органдармен жаңағы осы аттракциондардың қауіпсіздік қамтамасыз ету біздер біздерде қоғамдық қауіпсіздік пен көше қауіпсіздігін қамтамасыз ететін боламыз міндетті түрде тексеретін боласыздар иә аудандарға жиі барамын деп айтып қалдыңыз ғой қазіргі аудандағы полицейлердің жа... жай күйі қалай жай күйі қазір аудандық полицейлердің бәріне де жаңағы автокөлікпен жабдықталған mm -hmm. ә, қазіргі уақытта кеше ғана қателеспесем иә автокөліктер берілді автокөліктер берілді учасквй mm -hmm. инспекторларға соның одан кейін патрульдік полиция инспекторларына жаңа жаңағы автокөліктер берілді сонымен қатар жаңағы арнайы тасымалдау бойынша арнайы газель сияқты ә, арнайы техникалар берілді mm -hmm. ә, сонымен қатар мына ә, аудандық бөлімдерде көптен ә, көп мына жатқан қоғамдық қауіпсіздік қамтамасыз ету шаралар барлығы қолданылатын болады ба, облысымыз бойынша барлық аудандарда ә, полиция қызметкерлері жұмылдырылған ә, дей тұрғанмен өздеріңіз мониторинг жасайсыздар ғой қай ауданның ә, тәртіп сақшыларының қызметі ә, енді үлгі болатындай көпке енді үлгі болатын қызметтер барлық аудандарда үлгі болатын қызметкерлер бар Үхым. барлық аудандарда барлық полиция қызметкерлері жұмыстар жасалып жатыр Үхым. енді әртүрлі спецификалық жаңағы әр ауданның өзінің мәніне байланысты жаңағы халықтың тығыздығына байланысты жол мәселесі байланысты әртүрлі ә, іс шаралар бар енді ондай мысалға алатын болсақ ә, хабда ауданында жол көлік оқиғасы көбейіп отыр ол жерде бүкіл транзит жаңа айтып өткендей ә, ресей федерациясымен шекаралас жерлерде храмтау ауданында жол көлік оқиғасы көп ырғыз ауданында осы аудандарда былай алатын болсақ ә, жол көлік оқиғасы бойынша үлкен мәселе болып отыр сонымен қатар жаңағы ә, қоғамдық қауіпсіздікпен жаңағы ә, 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 көшелерде қоғамдық орындардағы қылмыстардың ә, ә, барлығы орташа дәрежеде яғни ә, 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 жақсы жұмыстар жасалып оның нәтижесінде аудандық бөлімдердің барлығында деуге болады ә, қауіпсіздік қамтамасыз етілуде биылғы жылы қандай қылмыстар көп орын алды биылғ алатын болсақ көптен көп кездесіп жатқан алаяқтық мәселесі көптен кездесіп жатыр жаңаы телефон ғым. арқылы алдау мәселесі интернет ая интернет алаяқтық ал мәселесі көп кездесіп жатыр ұрлықтар мәселесі көп кездесіп жатыр сонымен қатар бұзақылықта жаңа айтып өттім қоғамдық орындарда көшелерде ә, жаңа адамдарға жаңағы бұзақылық әсерінен дене жарақаттарын алу ойын сауық орталықтарында немесе жа, жаңағы ресторан деп жатырмыз ғой ресторан кафелердің маңдарында ә, жаңағы бұзақылық жасап ішімдік ішіп осындай көп сынқұқық бұзшылықтар анықталуда интернет алаяқтарды да құрықтау үшін it мамандар көптеп керек қой енді сіздерге иә ол бойынша да енді жаңағы жұмыстар жасалып жатыр полиция қызметкерлерімен барлық осы чаттарда осы халықтың алданбауы туралы бүкіл мекемелерде ондай жұмыстар жүргізіп жатыр және де арнайы жұмыстар жүргізіп жатырмыз арнайы арнайы қызметкерлермен де жұмыстар жүргізілуде айбат сергейұлы алдағы жылға жоспар қандай айтып өтсеңіз енді біз бұйыртса алдағы жылға осы жиырма төртінші жылға жаңа айтып отырық бізде осы айта кететін болсақ төтенше шаралар енді былайша айтқанда жылдың төрт мезгілінде де біз төтенше алар барлығы кезеседі ғой мысалы қыста болса жаңа айтып отырқ адамдар қалу мәселесі болса енді алдағы осы көктемге мына біз су тасқыны мәселесіне қазір дайындалып жатыр өйткені былтырда осы білесіздер осы қаламыздың және аудандар бір екі аудандарымызда суға кету фактілері тіркелген болатын қазір ең үлкен мәселе бізде осы су тасқынына <coughs> су қауіпті аймақтарға дайындалу мәселесі пысықталып жатыр әсіресе көктем мезгілдерінде көптеп орын алады ә осы иә көктем мезгілінде көптеп орын алады былтырдың өзінде айта кететін болсақ бізде Қолда, да көп болды иә хабда ауданында болды ойыл ауданында кездесті ол жерде көптеген үйлер тұрғын үйлер суға кетіп қалған фактілер тіркелді мына қаламызда да осы мынау қаламызда орналасқан саяжайларда да суға кету мәселеі тіркелнді едер сол бойынша біздер енді осы мына облыс әкімдігіне өзіміз ұсыныстармызды жолдап сол мәселелер бойынша пысықтап мына инженерлік жұмыстарды мынау мына жергілікті атқарушы органдар бірлесіп уже кірісіп кеттік ол жердегі біздің негізгі мақсатымыз осы былтырғы осы биылғ болған жағдайды алдағы жылға қайталама мәселесі бойынша және де ол жерде қосымша біз осы әр елді мекеннің болмаса аудандардың өзінің сол жердегі қарияларды үлкендерімен ақылдаса отырып сондай шешімдерге келіп жатыр ол енді алдағы уақытта өз жаңағы жемісін береді деп есептейміз бұдан өзге бұдан өзге енді одан бөлек өрт қауіпті кезең келе жатыр жаңа айтып кеткендей бізде енді ө, қазір осы қыс қалай өтеді одан кейін шыққаннан кейін жаңағы жазғы мәселеге байланысты біз дайындықтар жүргіземіз енді дала өрттері орман өрттері өрттер, мысалға мәселесіне пысықтап осындай жұмыстар атқаратын боламыз айдос мырза алып қосарыңыз бар ма иә қосымша осы жерде айтып өтейін дегенім енді барлық қоғам болып осы жаңағы қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз етуге шақырамыз жаңа жылдық іс шараны өткізу кезінде ә, барлығымызға жаңағы қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз етуге бүкіл қоғам болып атсалыссақ деймін Құхы. жақсы енді биылғы жылы орындалмай қалған қандай да бір мәселелер бар ғой алдағы жылы орындауға көрерменнің алдында уәде бересіздер ме уәде береміз әрине барлық Құхы. полиция департамент тарапынан қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету мақсатында халықтың қауіпсіздігін қамтамасыз ету алтында, барлық шараларды қабылдайтын боламыз ендеше бүгінгі сұхбат үшін сіздерге барша көрерменнің атынан алғысымызды білдіреміз жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз қымбатты көрермен ә, бүгінгі бағдарламамызда көптеген мәселе айтылды дей мен жабулы қазан жабулы күйінде қалмай берілген уәделер орындалады деп сенейік осымен бағдарламамыз аяқталды аман болыңыздар сау болыңыздар